Шығыс Қазақстан облысы, Семей қаласы. Ассалаумағалейкум. Уайымсалам. Я инспектор, айтыңыз. Асып қойыңыз ғой біраз, сол бойынша. 110, допустим. 110, допустим ба? 110-нан бастап уже ары қарай, уже нарушение болып тұрады. Сізді көріп 110-нан асып кетті. 110 мен нормально, 100 мен. Ау. Қасымнан видео сізге көрсетейін. Қараңыз, бірінші бөлім 7-ші тармағын толық таныстыршы. Жақсы, таныстырам. Мен алып келемін. Так, инспектор кім деп тұр фамилияңыз? Тілекенов Асхат Асылбекович. Так. Қай мерзімге дейін? Аха. Так. Инспектор сол патрульный полиция Тілекенов Асхат Асылбекович, я енді айта беріңіз. Сіздік жылдамдықты асырып қойдыңыз. Сол мәтес сіз тоқтатып отырмыз. Иә. Трасса 100 шақырым сағатпен жүру керек. 10 шақырым рұқсат етілген ба? Иә, айтып отырмыз. Аха, айта беріңіз. ПДД бойынша 10 шақырым, ол нарушение погрешности бар. Ол сізге беріледі. Аха. Сіз 110 мен 109-дан 100-ден бастап 110-ға дейін скоростыңыз болып тұрса, сіз ешкім тоқтатпайсыз. Сіздікі 110-дан асып кетті. Сол қанша асып кетті? Тоқтатып отырмыз. 114-ке дейін асып кетті. Видео фиксация. Соны сізге көрсетемін. Алып келіңіз. Алып келемін, қазақ. Сертификат метрология. Полный алып келіңдер. Ассалаумағалейкум. Уалейкумассалам. Аға лейтенант Тұрмек, қалыңыз қалай? Жақсы. 115 пенге жатсыз. Классика көрдің ба? Шығып көресіз ба? Әке көре береміз ғой. Көріп тұр ма? Скорости. Енді біле шығарсыз өзіңіз. Қазір. Мына құрылғының бар ғой, кімге жазылғаны, экипаж кімге жазылды бүгін мынау, сонысын, соның неден өткен туралы қағазын, сертификат метрология полный әкеңдер маған документ. Мына қараңыз. Енді жарайды, менікі болсын. Енді мен требует еткен документтерім полный әкеңдер. Қараңыз, мен сізге енді жазып түсіндіріп қояйын. Мынаны кімге экипажға кіргізген нәрсе ол сізге көрсетілмейді. Неге көрсетілмейді? Полный көрсетіледі. Жоқ, экипаж бастығы старший кім, сіз ба? Мен менмін старший. Старшиға мынау бекітілу керек. Жоқ, қараңыз, мен сізге тағы да түсіндірейін. Мен жолда бірінші рет жүрген жоқпын, инспектор. Мына нәрсе бізде есе визер, амата деген нәрселер болса, ол бекітіледі. Сіз өзіңіз біраз немене, мынау бинар деген нәрсе. Бұл нәрсемен бізде 100 адам қолданады. 200 адам болса 100 адам қолданады. Соны ескерту керек бізге. Жарайды, сертификат метрология полный әкеңдер. Пломбасын. Мында пломба? Мында пломба деген нәрсе. Не болмайды? Сертификат метрология. Жаңа сіздер түсіндіріп отырсыз ғой. Ермек болды. Ермек, ермек, қараңыз. Мынаны сіз бинар нәрсені просто білсеңіз, бізге мына нәрсені. Жоқ, маған енді мынаны сертификат метрологиясын әкеш, болды енді. Сонымен әңгіме бітеді ғой. Қайдағы метрологияны айтып отырсыз? Бірінші бөлім 7-ші тармағында не деп айтады? Әкеш ПДД неде жол жүрісі ережесі. Әкеш емес, әкеңіз. Әкеңіз. Әкеңіз түсіндіріп берейін. Біз сіз деп сөйлесіп отырмыз. Әкеш емес. Өйткені қараңыз, инспектор. Сізге бар ғой, сізге, иә? Инспектор. Сіз мемлекеттік қызметкер болсаң, сұлуға народ болсаң, сіз бізге әдеп бабымен сіз деп сөйлесесіз бе? Иә. Біріншіден, өйткені қараңыз, ол Қазақстан Республикасы Конституциясының әдеп бабының әдеп бабы бар ғой, иә? Иә, иә, түсіндім. Әдеп бабында, жұмыс бабында, жұмыс кезінде, жұмыстан тыс уақытында сіздің әдептеріңізге ол кіреді. Оны бәріміз ішіп сағамыз ғой енді. Ал мен сіздермен қалай сөйлесемін? Қалай ішіп сағамын? Ол мен оны нені әкім үшін ішіп сағамын деген қалай ол? Жаттап сағамын да кезінде. Жаттап бәрін өтіп сағамыз ғой. Әкімшілік құқық бұзушылық бар, конституция бар, жаңағы жол ережесі жоқ, жүріс қағида кітаптары бар. Соны мен сіздер жол закон бойынша құқықтаймын сізді оның бәрін. Енді әкеңдер болды. Біз сізге жаңа түсіндіріп айтып отырмыз ғой. Менен не сұрайсыздар қазір? Алматы. Біз сізді жеке куәлігіңізді сұрап отырмыз, болды. Жеке куәлік бермеймін мен. Неге бермейсіз?
Birinci anadan kim de bunu kuvvetli? 2-1-1 tarmağında siz özünüz bilirsiniz ya, siz okan adamısınız. 2-1-1 boyunca, birinci bölümün cinsi tarmağı dostu, orada inspektör. Biz sizge orada otururuz, biz sizge ayıp otururuz. Yok, ben tanışkan yok mu? Siz kürsüttük sizge. Ben tanışkan yok mu? Sizin kosmalarınızı kürsüttük. Video registrasyonu yolu atır kızım ben. Razgar yok. Ben her tol tanışkan yok mu sizlerle? Siz onu bilirsiniz o video registrasyonu, siz cırırınızı otururuz. 19-5 kizmetlik kuvvetliğinizi görsetmiş. Görsetik sizge. Лауазыңызды жаным сізге айттым ғой, аға лейтенант деп дедім. Так, мына жеке сақтарды алсаңыздар, түгел алсаңыздар. Болмаған. Бұндай басқа тестерсіз инспектор сізге. Мхм. Көрдіңіз ғой, бұл. Мхм. Жаным сізге бәрі түсіндіріліп айттық қой біз. Так, басқа тексер. Біз мына нәрсе ме бізде? 100 адам жұмыс істейді. Допустим, 200 адам. 1000 адам істейсін, мына маған құрылғын да несін әкеңіздер, сертификат метрологиясын әкеңіздер. Маған қызық емес, әкеңіздер. Қалай қызық емес сізге, әкеңіз? Сіз мына сонда сіз қараңыз. Сіз мына сонда планшет тыңдаңыз, Асхат Мырза ма атыңыз? Е, Асхат. Асхат Мырза. Сіз қазір келе жатасыз да, планшетпен түсіресіз, иә? Мына мысал да. Мынаңда сіз құрылғында сертификаты, метрологиясы бәрі болу керек қой. Ой, сіз біраз чуть-чуть біраз. Мен әкеші жол жүрісі қайғысыз кітабына. Әкеші емес, әкеңіз, жарай ма? Әкеш, сосын мен сізге. Одан кейін фото ретінде бәрін сізге көрсетіп береміз. Әкеп береміз, қарайсыз, барына. Жоқ, жоқ, қазір жеке куәлігіңізді беру керексіз ғой, дұрыс па? Қазір жарайды. Жоқ, мен какой статьей мен сізге беруім керек? Мен сіздің мен өз құқығыммен таныспай жатырмын. 2-1-1-де пункт правиласында жазылған. 2-1-де 1-1-ден емес, бірінші бөлім 7-ші тармағын орындаңыздар ма? Жарайды, онда бетіңіз тыңдаңыз. Сіздер тыңдаңыздар. Қазақстан Республикасының Қазақстан Республикасының Конституциясының 18-ші баптың 3-ші тармағын орындаңдаршы хотя бы. Жоқ, біз сізге жаңа тағы да айтып отырмыз, е. Сіз бізге орында дейсіз де, өзіңкін орындамай тұрсыз, е. Бірінші бөлім 7-ші тармағын дұрыстап оқып беріңізші, жарайды қазір. Сізге 592-ші бірінші бөлімнің жылдамдығын көрсетіп отырмыз. Жоқ, 592-ге бармай тұрып, 592-ге бармай тұрып, сіз маған бірінші бөлім 7-ші тармағын таныстырыңыз. Біз сізге айтып отырмыз. Сіз бізге сертификат сұрайсыз. Міне, мынаған да жоқ сертификат. Мынау вообще мынау планшет. Протокол. Бұл тек қана протоколға берілген. Міне, протокол. Бұл мен ана кейбір тупой мынандай тупойлар деп видеоға түсіреді. Оларды да кезінде талай дауласқан. Тұра тұрыңыз. Допустим, мынада сертификат сұрайсыз. Мынадан да болу керек қой, соның протокол. Дұрыс па? Асхат Мырза. Жоқ, тұра тұрыңыз, мен сізге түсіндіріп отырмын. Мен сұрақ қойып отырмын. Мынау видеоға үшін берілмеген. Жоқ, мен сізге мына видео мысал айтамын да сізге. Кейбір енді оны сіз біледі екенсіз, а? Тыңдашы, давайте бір бірімізді тыңдай білейік. Енді мына видеоға мен сізді түсірдім ба? Мен сізге видеоға түсіріп жатқан жоқпын. Бізде мына нагрудный регистратор деген нәрсе бар, иә? Міне, соған түсіріп жатыр. Соған түсіріліп жатыр. Сіз бізде сертификат сұрайсыз. Если мына протокол болса, значит, маған да болу керек қой, дұрыс па? Сертификат. Иә. Мен неге бұнкін сұрамайсыз? Біз сізге жоқ деп түсіне айтамыз. Бұл өйткені хаттама толтыру үшін ғана берілген. Ал жарайды, хаттама толтыру. Ана құрылғын маған полный затын таныстырыңыз, аты кім, фамилиясы. Жаңа біз сізге айтып отырмыз. Сіз менің қазір менің... Бұның фамилиясы Бинар. Тыңдаңыз да, тыңдаңыз да. Инспектор, мен айтып алайын сізге. Сіз менімен танысу үшін, мен жеке куәлігімді сұрап отырсыз ғой қазір. Мен ана құрылғымен танысу үшін, мен де соның куәлігін сұрап отырмын сізден. Сіз соны түсініп тұрсыз ба қазір? Мен сізге қазақша айтып отырмын қазір. Сіз бізбен танысшын деп отырсыз, е? Біз сізге жеке куәлігімізді көрсеттік. Жоқ, енді ол сізді тегіңізді, қызметтік лауазымыңызды анықтау үшін сіз маған қызмет жаңа мен сізге жоқ деп айтамын. Жоқ деп айтамын, да. Қараңыз, инспектор. Бұл нәрсе. Кім Асхат, бір-бірімізді тыңдайықшы. Мен сізге айтайын да. Жаңа мен сіз менің сөзім бөліп отырсыз ғой, иә? Иә. Бұл нәрсе былай да. Мысалы, сіз менің жеке куәлігімді сұрап жатырсыз қазір, иә? Мысалы, жаныңыздағы кімге сұрап жатыр? Жеке куәлік бар ма деді. Мен енді ананың куәлігін сұрайын да сіздерден. Өйткені қараңыз, бірінші бөлімнің 7-ші тармағында не деп айтады? Жаңа сіз айтыңыз өзің куәлігі деп. Ол куәлікті ол сіздер міндетсіздер. Жүргізушіге берместен тегіңізді. Мен міндетті емеспін сізге. 2-1-1-де. 2-1-1-де. 2-1-1-ге жетпей тұрып, 2-1-1-ге жетпей атып. Жоқ, сіз неге жетпейсіз? Сіз бізге жеткізеді екенсіз. А өзіңіз жете алып отырсыз. Жоқ, оған қайдан қайда? Әңгіме көп оған дейін. Сіз ренжімеңіз. 2-1-1-де сіз обязаны деп передавайды. Ол сіз енді ренжімесеңіз, жол жүрсіз қағидасы кітабына келіңізші, маған мен сізге доказать етіп беремін. Бар ма жаныңызда? Бар ғой. Алтыңыз бергір.
Siz обязан негизинде. Обязан деп жазылмаган орда. Передавать обязан деп турма сонда? Обязан вы передавать жеке көлөмүн. Сиз катерисиңиз. Если казыр документтер керек жок кой, дурус кой. Жо энди Асеке, Асеке. Караңыз, сиз Асеке эмес, Аскат дурусбу? Аскат мырза, сиз бар го, катерисиңиз үйтүп. Кыдыдын акеңиз мага. Жок, сиз эсе жол жүрүшүн бузат экенсиз э. Мен 110 мен мага 10 километр уруксат этилген мага. А неге? Жок, сиз шатаспаңыз. Уруксат этилген мага. Трасса 100. 100-110 га дейин уруксат этилген. 110 га дейин ал погрешность деген нерсе бар. Сиз бир шатастырып отурсуз. Бирок права сатып алган сыяктысыз сиз бар го. Права сатып. Мен оюмча, мен оюм, мен оюм. Мен права сатып. Каждый өзүнүн оюмуз. Ну, казакча мы, орусча мы? Орусча. Казакчасын акеңиз мен. Казакча жок, орусча түшүнөтсүз. Мен түшүнбөйм орусча. Түшүнбөйт жана доо. Мен казак. Сонда просто жеке көлүңүз бериз, эсе не согласны? Эки понятой мен составлять этебиз. 744-чү бапка сай, маган заңгер чакырды, мен заң укугумду коргойтун. Сиздин счетуңузга билесиз го? Мемлекет тарапынан. Жок, сиздин счетуңуз. 20 чакырым, 20 чакырым калаадан асса. Жок, чакырымдар мен. Жок, 20 чакырым калаадан асса. Суткалай боспун. Ой, разговор жок, бизди бос. 744 орундаңдар оны. Жок, биз сизге айтып отурмуз, 744 орундайык, разговор жок. Орундаңдар оны. Бирок биз сизди эскертип отурмуз, ал на платной основе деген ага. Жок, на платной эмес, мемлекет тарапынан. Өйткөн заңгерлер, мен заңгерлерге мемлекет не үчүн төлөп отур? Биздин укугубузду коргоо үчүн. Ержан го сиз атыңыз э? Ермек. Ермек. Онда жазылган. 20 чакырымдан асса, ал уже платный основа болот. Жок, биз сизди эскертип отурмуз. Биз чакыра саламыз. Чакыр, чакыр, чакыр. Мен төлөйм аларга, сразу айтайын. Өйткөн мемлекет тарапынан. Пожалуйста, алар эше кимит? Келу керек мемлекет тарапынан. Мемлекет төлөдү ма? Жок, сиз например, 740-чү бап. Ермек, 744-чү бапта ашыңыз, окуңуз. Акимчилик мен ашып окусагам, мен сизге тагда мен окуп тастагам. Энди сиз например ондай бир шагым бирге түшүрөм десеңиз барып калага. Жок, мен шагым түшүрмөйм азыр. Жок, мен айтып отурам, именно сол сизге сурап отурсуз го, адвокат сурап отурсуз го, дурусбу? Эй, чакырыңыз эми, күтүйк да энди осы арада. Бирок да на платный основе мен. На платный эмес, какой статьи на платный основе? Жок, Ермек, мен сизге түшүндүрүп айтып отурган, мага без разницы, төлөйсүзбү, төлөймөйсүзбү, мага без разницы. Биз сизге айтып отурмуз. 20 чакырым асса деп турум. 20 чакырым аскан жок жана 15 дедиңер, канча дедиңер? Каладан дейм, каладан. Каладан, Семей каласынан бери карай. Кай жерде жазылган? Кай заңда жазылган? Ол заңда жазылган да бар го, мен сизге айтып отурам, 744-те онда жазылган 20 чакырымдан аскан соң уже платный основа болот. Мен сизге түшүндүрүп айтайын, Ермек. Ол маган без разницы, сиз төлөйсүзбү, төлөймөйсүзбү, мага вообще без разницы. Жок, 744-те маган түшүндүрүңүз. Данный момент. Мен 110 мен өтүп отурам, мине спидометр 110 мен өтүп отурам. Сиз көрсөтүпсүз биз сыяктуу. Биз сизге мен көрсөтүүгө міндеттүү эмесмин. Жок, энди сиз мен 110 мен өтүп, мен өз өзүмдү актоого міндеттүү эмесмин. Кинасыздык презумпциясын билесиз го, акимчилик кылуусуз. Иә. Действительно, 100 мен келе жатсаңыз, сиз 100 мен чыгасыз, 100 мен например обгонга чыгасыз. Иә. ПДД боюнча 100 чакырым саатын жүрүү керек. Тосо турсуз, мен сизге айтам, 110. Ол разрешение эмес, ПДД боюнча сиз 101 салуу керек. Ары карай уже погрешность өтөт. Если действительно сиз жана гана биз 90 миң жасаңыз, сиз 95 миң биз алсаңыз, 101 алсаңыз, онда да сиз мен 101 аласыз. 110 миң асып келе жатырмын дейсиз. Энди абонга чыккандай любой адам басады го, эси дурус адам. Биринчиден просто мен сизге айтайын. Биринчиден сиз салуу керек. 110га дейин вообще сизге нельзя жүрүүгө. Бирок погрешность бар. Доказать этиңдерчи, энди айтыңдарчы. Погрешность бар. Жок, ПДД жазылган жана. Погрешность бар. Мен сизге ПДД айтып отурмун, өзү карамай отурмун. Мен казакча сөйлөйм, орусча түшүнбөйм мен. Мен казак. 110-дан ашып кетти. Биз казак мемлекетинде турмуз. 110-дан ашып кетти. Содан кийин биз сиз токтотуп отурмуз. Сиздин убактыңыз, өзүбүздүн убактын алып отурмуз. Действительно, эси каз сиз 100-дөн асырмасаңыз, мына жерде токтотуп койсоңуз, ондо ренжирге болот. Жок, мен ренжимейм мен. Сиздер жайдан жай мени токтотуп отурсуңдар. Мен асырган жокмун деген сыяктуу. Жок, жайдан жай токтотуп көрсүн, ондо ал другой эмне болот. Сиз эми айтып отурмун. Эмнеси айтасыз энди маган анан биз сизге көрсөттүк. Радардын несин курсун көрсөттүк. Энди радардын маган эми сендер күбайлигин акелсеңдерчи энди айналайын-ау. Жок деп. Жок болсо менде да кужат жок онда. Менде да кужат жок онда. Сизге ушул эмнеге камалат го машинаны штрафстоянкага. Штрафстоянкага алып баруу үчүн караңыз. Удостоверение лично. Штрафстоянкага алып баруу үчүн караңыз. Мемлекеттик соттун уруксаты болу керек. Давай, пожалуйста, акеңдер. Күлөтүн жагынан мен тупой эмесмин. Батыр. Ким тупой деп турган жок. Ермек, жолуңуз болсун, жарайбы? Бол, давай. Жол болсун. Сендер жол болсун. YouTube-ка чыгарып берсем ренжимеңдер. А сиз билесизби? YouTube-ка чыгаруу үчүн сиз менен уруксат сурайсыз. А мен сизге заявление жазсам, сот басайбыз.
Болсын. Ау. Поехали. Да, это вот это пока машина. Жоқ, демек. Болмашы ғой машина. Мен алып келдім. Отырыш.